Hello, children. Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі сабағымызда Pupils Book-тағы 10-шы беттегі жан-жануарлардың атауын, қалай дыбысталуын, қалай айтылуын үйренетін боламыз. Және 18-ші тапсырманы бірге орындайтын боламыз. Ал кеттік. Бірінші cow. Бірінші сөз cow. Екі goat. Goat. Үшінші сөз rabbit. Төртінші сөз chicken. Бесінші сөз duck. Duck. Алтыншы сөз frog. Frog. Cow. Cow сөзі енді сәйкестендірейік. Cow сөзі е әрпімен келеді. Көріп отырғандарыңыздай е әрпінде бізде сиыр, иә? Екінші goat. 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 Бұл бізде лақ, ешкі дегенді де білдіреді. Goat. Goat. Негізгі аудармасы ешкі. Яғни deer мен келеді. Үш. Rabbit. Rabbit. F әрпімен келіп тұр бізде. Бұл не? Өзіміз білетін қоян. Rabbit. Rabbit. Төртінші сөз chicken. Chicken. Тауық. Chicken. Келесі и әріпімен келіп тұр. Duck. Duck. Би әріпімен келіп тұр. Frog. Frog. See. Әріпімен келеді ол бізде құрбақа. Олай болса, бірінші суретте бізде cat, екінші rabbit, үшінші үшінші сөз duck, төртінші сөз dog, бесінші сөз chicken, алтыншы сөз frog екен. Енді оқушылар, мына криптограмманың ішінен біздер осы сөздерді табу керек бізге. Ол сөздер тігіне болуы мүмкін, немесе көлденеңіне болуы мүмкін. Ал менімен бірге табайық. Dog. Dog. Курсорды көріп тұрсаңыздар, белгілей қойыңыздар. Dog. Dog, яғни ит. Төртінші суреттегі итті біздер таптық. Келесі cat. Мына жерде үлгі ретінде бейнеленіп тұр. Rabbit. Міне, қоян соңғы жолымызда тұр. Rabbit. Rabbit. Яғни қоян екінші сөз, иә. Chicken. Тауық. Chicken. Міне, соңғы жолда тұр. Chicken. Chicken. Енді бізде frog сөзін таба алмай тұрық. Frog. Қанеке бірге табайық. Frog. Міне, екінші жолда тұр. Frog. Frog. Келесі сөз goat. Goat табайық бірге. Goat. Goat. Rabbit. Таптық. Cat. Таптық. Dog. Таптық. Чекенді таптық. Фрогты таптық. Енді бізде goat. А бұл жерде алты сөздің ішінде goat пен duck. Duck бар, goat жоқ екен, олай болса duck дейік. Duck. Міне duck. Duck мына жерде тұр. Duck. Жарайық. Жарайсыңдар, балалар. Осымен бүгінгі 10-шы беттегі жаттығулар орындалды.